Көктем мерекесі. Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің ұжымы ұйымдастырған этно-мәдени шара осылай аталады. Білім ордасы дәстүрге айналған мерекені биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына тарту етті. Мәңгілік ел жалпы ұлттық идеясы насихатталған мерекеден тілшіміз Эльвира Рахымжанқызы тарқатады. Назарбаев зияткерлік мектебі шығыс күнтізбесі бойынша жыл басын қарсы алуға ерекше дайындықпен келеді. Жылда наурызда тойланатын мереке биыл ауа райының жайсыз болуына сәуірге жоспарланған. Міне сол күнде келіп жетті. Үшінші рет ұйымдастырылған шараға мектеп ұжымы бір кісідей ат салысты. Ау, бір жасыңыз бен. Ау, бір жасым бен, айтпай. Біздің салт дәстүрімізді дәріптегіміз келді. Сонымен қатар көктем мезгілінде біздер көптен бері кездеспей қалған өздеріміздің қонақ жақсы достарымызбен кездескіміз келді. Енді әрине білім беру мекемесінде оқу мен тәрбие бірге жүреді. Олай болса бүгінгі қонаққа бізге Қазақстан халықтар ассамблеясының өкілдері, біздің тірек мектептеріміз, біздің қаладағы байланыстағы үнемі отыратын біздің мына білім ошақтары, соның ішінде Мирас балабақшасы, халықаралық мектеп, көптеген-көптеген қонақтар бүгін қатысып отыр. Білім ордасының ауласы бірлігі жарасқан қазақ ауылын көз алдыңызға елестетеді. Әр жерде тігілген ақшаңқан күйзелер меймандарды қабылдауға әзір. Қолынан қыран қыз қондырған балалар мен Мирас Атырау балабақшасы бүлдіршіндерінің өнері жиналғандарға ерекше көңіл күй сыйлады. Этот праздник мне очень нравится, организовано очень прекрасно. Бұл мереке маған өте ұнайды. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Билер де келген қонақтар да бәрі көңілді өтуде. Әр шаңырақ әр түрде қойылым қоюда. Және бұл мен үшін өте керемет. Это очень прекрасно. Жыл басы наурызды жергілікті халықпен қатар Қазақстанды мекендеген барлық этностар өкілдері де ерекше ілтипатпен қарсы алады. Назарбаев зияткерлік мектебінде еңбек ететін өзге ұлт өкілдері де бүгінгі мерекенің ортасынан табылды. This is a very special place, a very special region. Атырау облысы мұнайға бай өлке, сонымен қатар халқы өте қонақжай. Сондықтан да Қазақстан жерінде өмір сүріп жатқан көптеген ұлт өкілдері тату тәтті ғұмыр кешуде. Барлық атаның баласы бір тұтас халыққа айналған. Біз үшін қазақ елінде болу үлкен мәртебе. Әсіресе осындай мерекелерден рухани азық алып қайтамыз. Өйткені қазақ халқының салт-дәстүрі сан қырлы, тарихы терең. Біз бүгін өте керемет әсер алдық. Көктем мерекесінде қазақтың ұлттық ойындары да назардан тыс қалмады. Мектеп оқушылары қазақ күресі, арқан тартыс, асық ату ойындарының көрігін қыздырды. Ал бір топ қыз жігіттер алтыбақан теуіп ерекше көңіл күйге бөленді. Эльвира Рахымжанқызы, Фархат Тәжібаев, жаңалықтар қызметі. Праздник весны – так называется этнокультурное мероприятие, организованное коллективом Назарбаев интеллектуальной школы. Образовательное учреждение приурочило его к 25-летию независимости республики. Добавим, что проведение подобных мероприятий стало уже традиционным. Назарбаев интеллектуальная школа ко встрече Нового года по восточному календарю готовится особенно. Коллектив школы отмечает данный праздник ежегодно в марте, однако в этом году получилось немного позже в связи с погодными условиями. Ежегодно коллектив образовательного учреждения активно принимает участие в праздновании. Период весны вообще у многих народов связан не только с пробуждением природы, но и с надеждой на все хорошее. Добрые традиции нашей школы стало именно в эти весенние дни проводить такие праздники. Этот праздник у нас называется праздник весны, который объединяет множество праздников. Во дворе школы был представлен настоящий казахский аул. Каждая юрта доброжелательно принимает гостей. Ученики и дети детского сада представили свои выступления. Этот праздник мне очень нравится, организовано очень прекрасно. Танцы, постановки, гости, все очень весело проходит. Каждый шанрах устраивает разные постановки, и по мне это очень прекрасно. Также этот праздник мы празднуем не только с учениками нашей школы, также с учениками из других школ города. То есть этим мы показываем, что наш народ является таким же гостеприимным. Новый год по восточному календарю наряду с местным населением встретили и представители других этносов, прибывающих в Казахстане в качестве гостей.
This is a very special place. Атырауская область богата не только природными ископаемыми, как, например, черное золото и так далее, но богата культурно и духовно. Жители города очень гостеприимные, поэтому многие национальности, проживающие здесь, чувствуют себя хорошо. Для меня большая честь находиться в Казахстане. Подобные мероприятия позволяют обогатиться духовно, потому что культура казахского народа очень древняя, уходит корнями вглубь и очень богата. Я очень впечатлен мероприятием. В ходе празднования публике были также представлены национальные игры. Ученики школы приняли участие в таких играх, как казак-крюсы, перетягивание аркана, игры-вальчики и так далее. А молодые девушки и парни парами катались на алтыбакане. Тюрмурат Дабисов, Эльвира Рахымжанқызы, Фархад Тажибаев, служба новостей.